Сәлем достар, elementary деңгейінің 7-ші сабағы және бізде бүгінгі тақырып all word order in questions. Word order in questions дегеніміз ол сұрақтағы сөздердің орны, реті, иә. Енді бірінші қандай сұрақтардың түрлерін өтеміз? Біз бүгін екі түрін өтеміз. Біріншісі ол yes, no questions. Ол қандай сұрақтар? Yes, no questions require a simple yes or no answer. Яғни оларға жай ғана я немесе жоқ деп жауап беретін сұрақтар. Оның формасын қарайық. Бірінші бізде auxiliary verb, subject and main verb. Auxiliary verb дегеніміз ол көмекші етістік. Яғни қай шақта сұрақ қоясыз, сол шақтың көмекші етістігін қолданасыз. Қазір соларға тоқталамыз. Одан кейін бізде subject, яғни зат есім және бастапқы етістік. Окей. Қазір оларды қарастырайық. Auxiliary verb, Біз осы күнге дейін elementary деңгейінде өткен шақтар ол бізде present simple, present continuous and past simple. Present simple'дың көмекші етістігі auxiliary verb ол бізде do және де does. Present continuous'тіңкі am, is, are және де past simple'діңкі ол бізде did. Яғни auxiliary verb дегеніміз осы шақтардағы көмекші етістік. Келесі бізде subject, зат есім. Зат есімде бізде жай ғана I, he, she, it, you, is, I-ды қолдансақ болады. Немесе адамның заттың атымен атасақ та болады, Okay, and next one is main verb. Present simple мен көріп тұрғандарыңыздай past simple'да етістіктің бастапқы формасы тұрады, Verb 1 деп тұр, бұл жерде бастапқы формасын қолданамыз. Бірақ present continuous'та етістікке ing жалғаймыз. Естеріңізде болса, біз present continuous'ты өткен кезде айтқан едік, Present continuous болымды сөйлем, болымсыз сөйлем, сұраулы сөйлем маңызды емес, әрқашан етістікке ing жалғанады. Окей, қазір әрқайсына мысал келтіріп көрейік. Do you like pizza? Сізге пицца ұнайды ма, Сұраққа жай ғана я немесе жоқ деп жауап беруге болады. Yes, I do. Ұнайды немесе no, I don't. Жоқ, ұнамайды. Тұрғандарыңыздай, present simple мен сұрақ қойдық, әрқашан present simple мен жауап бересіздер. Яғни, do you like pizza? Yes, I do. No, I don't. Окей, тағы мысал. Does he speak English? Ол ағылшын тілінде сөйлейді ма? Yes, he does. No, he doesn't. Сөйлейді, немесе жоқ сөйлемейді. Окей. Келесі continuous-та, Is she coming to the party? Ол вечеринкаға келе жатыр ма? Yes, she is. Келе жатыр, немесе no, she isn't. Жоқ, келе жатқан жоқ. Are you doing your homework? Сен өзіңнің үй жұмысыңды істеп жатырсың ба? Yes, I am. No, I'm not. Келесі past simple'да ары қарай. Did you water the flowers? Сен гүлдерге су құйдың ба? Yes, I did. Құйғанмын. No, I didn't. Жоқ, құйған жоқпын. Өткен шақта сұрақ болып тұр. Did she finish your homework? Ол өзінің үй жұмысын аяқтады ма, бітірді ма? Yes, she did. Аяқтады. Немесе no, she didn't. Жоқ, аяқтаған жоқ. Окей, сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Енді дәл осы сұрақтар, бірақ to be мен қойып көрейікші. Questions with to be. Яғни етістік болмаған кезде, естеріңізде болса, біз to be-ді өткенбіз, to be-ді қолданамыз, қай кезде егер сөйлемде етістік болмаса. To be-дің бізде түрлері, қай түрлерін өттік? Present simple-дағы түрін өттік, ол бізде am, is, are, және де past simple-дағы түрін өттік, ол бізде was, were. Қазір соларға мысал келтіріп көрейік. Are you a student? Сіз оқушысыз ба? Yes, I am. Немесе no, I'm not. Жоқ. Тағы бір. Is the movie any good? Бұл фильм жақсы ма? Yes, it is. No, it isn't. Немесе жоқ, Are they happy with the results? Yes, they are. No, they aren't. Окей. Енді past simple'дың to be мен қойып көрейік. Were they at the meeting? Олар жиналыста болды ма? Yes, they were. Болды. Немесе no, they weren't. Жоқ, болған жоқ. Was he the one who called?
Was he the one who called? Yes, he was. No, he wasn't. Were you at the concert last night? Yes, I was. No, I wasn't. Окей, төбемен қойылатын сұрақтар түсінікті болды деген ойдамын. Енді келесі сұрақтың түрін өтеміз. Ол бізде WH questions. Немесе questions with question words, yeah? These questions typically seek more information and start with a question word. Бұл сұрақтарға жай ғана я немесе жоқ деп жауап бере алмайсыз, себебі бұл сұрақтарға нақты жауап керек. Және ол сұрақтар міндетті түрде question wordпен басталады. Question wordтың түрлерін қарайық. Бізде ол who, кім, what, не немесе қандай, where, қайда, when, қашан, why, неге, және де how, қалай. Қазір бірінші формуласына қарайық. Формуласы бізде question word бірінші келеді. Одан кейін барып auxiliary verb, одан кейін subject және де main verb. Мысал келтіріп көрейік. Жаңағы мына жердегі auxiliary verb, яғни сол жаңағы өткен past simple болуы мүмкін, present simple болуы мүмкін, to be болуы мүмкін, немесе present continuous-тың көмекші сөздері болуы мүмкін. Ал question word жаңағы question wordтар келеді. Мысал қарастырып көрейік. What is your favorite movie? Сіздің жақсы көретін фильміңіз қандай? Бұл жерде етістік жоқ, жай ғана төбемен қойылған сұрақ. Бірақ бұған я немесе жоқ деп жауап бере алмайсыз. Бұл кәдімгі нақты информацияны сізден талап етіп отыр. What is your favorite movie? Сіздің жақсы көретін фильміңіз қандай? Сіз я дей алмайсыз, сіз нақты жақсы көретін фильміңіздің атын айту керексіз. My favorite movie is Black Panther. Okay, next. Where did you go last weekend? Сен алдыңғы аптада қайда бардың? То есть where, қайда? Нақты жерді талап етіп отыр. I went to the cinema with my friends. Мен достармен бірге кинотеатрға бардым. Okay, next. What time does the movie start? Фильм сағат нешеде басталады, What time? Сағат нешеде? The movie starts at 7 p.m. Фильм кешкі сағат 7-де басталады. Why did he resign from his job? Неге ол өзінің жұмысынан шығып кетті, Неге ол өзінің жұмысынан шығып кетті? Енді бұл жерде why деген сұрақ келіп тұр. Why дегеніміз неге? Why мен қойылған барлық сұрақтарға міндетті түрде because бен жауап береміз. Why неге? Because өйткені. Себебін түсіндіріп тұрмыз, Өйткені because he found another well-paid job. Себебі ол басқа айлығы жақсы жұмыс тапты. Келесі. Why are you so sad? Неге сен көңілсізсің, Because, өйткені. Көріп тұрсыздар, Why? Because. Because I didn't get the job I interviewed for. Okay. Next. Where were you yesterday? Сен кеше қайда болдың? I was at home all day. Мен күні бойы үйде болдым. How was the weather on your trip? Сіздің сапарыңызда ауа райы қалай болды? It was cold and windy. Суық және желді болды, Okay guys, сіздерге word order in questions түсінікті болды деген ойдамын. Қазір кішігірім практика жасап кетейік. Мұнда берілген 10 сөйлем. Қазір мына жақта берілген сөйлемдердің орындары ауысып кеткен. Бұл сұрақтар, Оларды дұрыс ретімен қойып шығу керексіздер. Қазір видеоны паузаға қойып осыны жасаңыздар, және содан кейін жауабын тексереміз. Okay guys, деп болды деген ойдамын. Қазір жауабын тексерейік. Жауаптарын тексеріп алыңыздар. Жауаптарын дұрыс істеді деген ойдамын. Бізде тағы да сөйлемдер бар, тағы да жаттығулар бар, соларды жасайық. Келесі жаттығу дәл осындай. Бұл тақырыпты толығымен меңгеру үшін мен тағы да жаттығулар дайындадым. Тағы да 10 сөйлем берілген. Осы 10 сөйлемді дұрыс ретімен қойып шығыңыздар. Видеоны пауза қойыңыз, және содан кейін жауаптарын тексереміз. Істеп болды деген ойдамын. Жауаптарын тексерейік. Жауаптарын тексеріп алыңыздар.
Сіздерде барлығы дұрыс болды деп ойлаймын. Тағы да бір жаттығу, ең соңғы жаттығу. Бұл жаттығуда 10 сұрақ берілген, иә. 10 сұраққа қасында жауаптарымен сұрақтың дұрыс жауабын таңдап кетіңіздер. Дұрыс жауабын таңдап белгілеп кетіңіздер, және содан кейін жауаптарын тексереміз. Видеоны паузаға қойып жасаңыздар. Окей, guys, болды деп ойлаймын. Істеп болған шығарсыздар. Қазір жауаптарын тексерейік. Окей, жауаптарын тексеріп алыңыздар. Сіздерде барлығы дұрыс болды деген ойдамын. Бүгінгі тақырыпты толығымен меңгеріп шығып, берілген тапсырмаларды барлығын дұрыс орындады деген ойдамын. Ал бізде осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.